Цифрлық Қазақстан бағдарламасын насихаттауға өнер жұлдыздары белсене атсалысып жатыр. Мәселен, Талдықорғанда өткен жұлдыздардың халыққа қызмет көрсету орталығындағы бір күн атты шараға республиканың еңбек сіңірген әртістері Айткүл және Қанат Құдайбергеновтер қатысып, уақытша кеңесші қызметтерін атқарды. Ал айтыскер ақын Айтақын Бұлғақов қызмет көрсету залының жетекшісі болды. Айта кетейік, былтыр Алматы облысының халыққа қызмет көрсету орталықтары 2 миллионнан астам мемлекеттік қызмет көрсеткен. Бүгінде қызметтің түрлері 590-ға жетіп отыр. Тұрғындар олардың 450-ін үйде отырып ақ электронды қызмет арқылы пайдалана алады. Жұмыстың жеңілі жоқ қой. Енді бізде күндіз-түні жолда халықтың алдында қызмет жасаймыз. Бұл да сондай екен. Аяғымыздан тік тұрып қаншама жаңағы келген азаматтарды қабылдадық.